Всем доброе утро. Түнімен ұйықтаған жоқпын, потому что кеше түнге дейін ұйықтадым. И бетімде проблема, проблема деп кеше Умай Бьютидан заказ бергем. Кеше емес, алдында бергем. Осы доставкасы кеше келді. Үш коробка болып келді. Үш коробка емес, екі коробка болып келді. Сонымен деген ішіне тағы бір екі затын ұмытып кетті. Сонымен деген кеше алып келіп тастады. Енді бүгіннен бастап уход жасап көреміз енді. Бәрі әйтеуір Умай Бьютиді мақтап жатыр. И оқырмандарым да жүрді, көрші, осыны қара точканы точно кетіреді деп. Соны енді қазір көреміз, қабылдап, көмектесе ме екен, көмектеспей ме екен, посмотрим. Если что, сіздермен бөлісіп отырамын. Көмектессе, көмектесті, көмектеспесе, көмектеспеді деп. Мен қазір қарап жатырмын да, мына фигурам ше, осы фигурамды қайта қайтара аламын ба? Құдай ау, жас кезім ау деп ше. Жаман самооценка түсіп бара жатыр. Бірде самооценкам прям жоғарыда жүргендей сөйледім ғой мен де. Блин, әйел адамға қиын екен ғой негізі. Кезіндегі өткен сестраларымыздың жолымен жүріп кетіп бара жатыр әйтеуір. Ал мен бетімді қазір көріп алыңыздар. Прям сухость шығып тұр, көрдіңіз ма? Тері қабыршықтанып кетеді осылай. Мына жағым просто андай жарыққа дұрыс көрінбей жатыр да, тартылып тұрмын, сухой. Прям қытырлап шығады дауыстар. Мынау қара точкалар. Енді бірден результат болады деп айта алмаймын, бірақ көрейік, иә.